Ус балдар ишпей калганына караганда бала билет ойнойт. Чилектердин түбү бар, ал майланып, көбүнө нелерибизди манагы ыдыстарыбызды мына мисалы пайдаланганбызбы? Жууп алабыз да, бакыраштар мисалы жаман не болуп калат, лас-лас болуп калат, май, суу болуп калат, майлак калат. Ус сууну кичкене дезинфекциялайт деп эстидим да, сосын кымыз салып коёт төбүнө. Сүйтүп ишим, фильтр иштен колданбай. Насос пен тартып, фильтр колдангандар да одан келер пайданын шамал экенин айтат. Бұған қоса тұрғындар, соңғы кезде неден екені белгісіз, балаларда түрлі аурулар да пайда бола бастағанына шағымданды. Мысалға аскаридасы көп қазір, да? Іш несі ауырады, құрт аурулар. Может, судан ба ол? Білмейміз ғой енді. Өзім бөтекем ауырады, осы үш жыл болды бөтекем ауырады. Осы мынандай жаралар толып кетеді балдардың аузында. Аллергический дерматит дейді, да? Нейродерматит дейді, ауыздарын бар, іріп жара толып кетеді. Олар соң кезде неден деп айтады дейді, шөп деген неден деп айтты дейді. Білмеймін енді шөп деген ба, балдардың бәрін де айтып сондай ұшып саған, герпес па бірдеңеге толып кетеді әйтеуір. Жара бар иә балдарда. Судан шығар деп ойлаймын мен. Айтуым керекші, сапасы төмендеу. Майланып кетеді, жаңағыдай сарғыш дақ тұрып қалады қойылған ыдыстарға. Соған қарағанда біз лас деп есептейміз. Ал оның адамның ағзасына қаншалықты зияны бар екен, оны тексертіп жатқан адам жоқ. Мүмкін кейбір аурулар білдіртпей, сол жағынан келіп жатқан шығар, оны біз айыра білмейміз. Мына су су тазалау қондырғысынан шыққан. Тұщы құдыққа Астрахань маңшылағы су құбырымен жететін Еділ суын тазалауға міндетті Дария мекемесі судың тазалығына сендіруге тырысты. Трассадан, Волгин трассасынан келіп жатыр. Ескілі фильтрден өтеді де сосын мына жерден мына ерітінді қосылады. Аква аурат деген ерітінді судың түсін келтіреді, мөлдірлетеді. Сосын мына фильтрлер арқылы өтеді. Бірақ алайданады да рас енді бұл. Алайданады. Шебірдің халқы, Ақшымырауқызанның халқы жалып жасап отқан жоқ. Ал Тұщы құдық ауыл әкімі Азамат Қойсарин судың ластығы туралы айтқан ауыл азаматы Ершат Кемелханов та елге қате түсінік беріп, лаң салып жүр деп айыптады. Сен онда қате түсінік берме халыққа. Сенің құдығыңа біз май салып жүріп отқан жоқ. Азамат, мына жерде құдық тазала бірінші. Мен тазаланған құдық. Бір ай бұрын тазаланған. Елде өйтіп дүріп тұр ма екен Ершат? Сен қате түсінік айтпа. Қарашы міне басу беріп отырмыз біз міне. Тесті орнатқан құдықтарды тазалап халыққа таратып отырып майлы деп өз басым айтамын. Әкім су таза дегенмен халық ауылдан 18 километр жердегі ескі қарақұдықтың тұзданған суын ішіп отыр. Жекеменшік су таситын көлігі бар Қарасай Табысов күн демалыс болса да ауыл сыртындағы ескі құдықтан су тасып беруді сұрайтындар көп дейді. 20 рет жасаймын заказ сондай. Жаңағының өзінде енді звондап отыр адамдар. Анадан іше алмай жатыр, төгіп тастап жатыр. Құйып бер де құйып бер деп өлер деген сөзін айтып отыр. Сәния Тойкен, Азаттық ТВ.